үздік озық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Жамбыл Зинолла. Бүгін роботтың қолынан тамақ ішіп, қала ішінде кресломен жүріміз. Жұмыртқа тәріздес камера бір қарағанда қиял ғажайып фильміндегі құрылғыға ұқсайды. Ендеше жаңа өнімнің сыртына емес ішіне үңіліп артықшылықтары мен мүмкіндіктері жайлы айтайық. Бұл Power Vision камерасының жаңарған нұсқасы. Оны Power X деп атапты. Операторсыз автономды режимде түсіреді. Ал бойындағы жасанды интеллект адамды түріне қарап ажыратады. Қажет болса, арнайы дрон арқылы жоғары көтеріліп, түсірілім жүргізу қарастырылған. Сырты жұмыртқаға ұқсаған дедік. Ендеше арнайы бау арқылы оператордың алақанына бекітіледі. Сондай-ақ штативке орнатылады, болмаса ұшып тұрады. Ол үшін қажетті квадрокоптер қоса сатылады. Құрылғы Sync Voice технологиясын қолдайды. Ендеше смартфон немесе Bluetooth құлаққапқа сөйлеу арқылы дронды басқара аласыз. Power Vision Power X жасанды интеллекттің арқасында бір адамды түсіріп кадрда ұстап тұралады. Ал дрон камераға ыңғайлы траекторияны белгілеп ұшады. Кедергіні айналып өтеді. Автопилот режимінде өздігінен қонады. Тіпті судың бетіне қона алатындығы айтылады. Ірімшікті кесе тамақты араластырып береді. Бұны оңтүстік корейліктер ұсынған роботтандырылған қол жасайды. Осылайша инженерлер мен өнертапқыштар тұрмыста көмегі тиер деген құрылғыларды көптеп ұсынуда. Мысалы, Қытайдағы компаниялардың бірінде роботтандырылған даяшы жасалды. Құрылғы сұрақты түсінеді, тапсырмаларды орындайды. Ас үйдегі өзге де ақылды аспаптармен байланыса алады. Тамақты дайындауға қажетті ингредиенттердің тоңазытқышта бар жоғын айтып береді. Егер бот-шеф плитаны қос, шкафтағы кастрюльді ал десеңіз, сөзге келмейді, орындап береді. Соңында үстелді жинастырып қояды. Бұл бот-шеф Samsung Saram роботтандырылған платформасының өнімі, және бір қатар датчикпен жабдықталыпты. Ас үйдегі көмекші жасанды интеллект арқылы басқарылады, ал дайын тамақты даяшы қол темір жеткізіп береді. Пуду тек Қытайдың Bella Bot компаниясының өнімі. 4 тартпаның әрқайсысына 10 келі тамақ сияды. Ал сенсорлы экранға мысықты бейнеліпті. Егер оны сипаса, жануар көзін жұмып еркелей бастайды. Бірақ құрастырушылар адамдардың көңілін көтеруді емес, даяшылардың жұмысын жеңілдетуді көздейді. Сондай-ақ компания өкілдері Hola Bot атты қолтемірді таныстырды. Ол жуатын ыдысты ас үйге жеткізіп беруге арналған. Лакшери стильдегі Segway. Лас-Вегаста өткен Consumer Electronics Show көрмесінде Segway Ninebot Group компаниясының өкілдері тепе-теңдікті сақтайтын кресло ұсынды. Жоба авторларының айтуынша ол ақылды қаланың ішінде жедел жүріп тұруға арналған транспорт. Екі дөңгелекті кресло, сырты былғары, іші түрлі датчикке толы. Оны құрастырушылар Segway S-Bot деп атапты. Ол джойстик арқылы басқарылады. Segway өкілдерінің айтуынша, олар алдымен әуежай мен сауда үйлерін қамтиды. Кейін келе ақылды қалаларда да осындай кресло арқылы жүріп тұру сәнге айналатындығын айтады. Қазірдің өзінде үйге барып қайту, азық түлік алып келуге жарап тұр. Төбесін жабамыз, қауіпсіздік функцияларын арттырып, жергілікті талаптарға сай шекті жылдамдығын белгілеп береміз. Сол кезде ол велосипед жолымен жүре алады. Өздігінен жүретін кресланың салмағы 330 келі, шекті жылдамдығы 38 шақырым. Жоба авторлары осыған ұқсаған құрылғыларды қиял ғажайып фильмдерден көргендерін айтады. Бұл самокаттың баламасы, енді ол адамдарды бір нүктеден екінші нүктеге тасымалдай алады. Стиль жағынан да алда. Бұл ұшақтың бірінші кластағы жеке кабина іспетті. Segway компаниясының өкілдері жаңа көлікті биыл коммерциялық нарыққа шығарады. Ал келесі жылдан бастап тұтынушыларға ұсынбақ ниетте. Осымен ең өзекті әрі қызықты ақпараттарымыз тәмам. Бұл хай-тек бағдарламасы. Біздің жаңалықтарды күн сайын хабар 24 арнасынан көріп, ресми сайтымыздан оқи аласыз. Келесі көріскенше.